Қытайдың солтүстік батысындағы Сиянь қаласының маңында ірі сел жүріп 21 адам көз жұмды. Толасы жауған жаңбырдың кесірінен су деңгейі көтеріліп, тұрғын үйлерді, жолдарды, электр желілерімен байланыс мұнараларын зақымдаған. Құтқарушылар қазір іс-түссіз жоғалған 6 адамды іздестіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сонымен бірге 200-ге жуық адам дер кезінде қауіпсіз жерге көшірілген. Қазіргі уақытта 1000-ға жуық құтқарушы мен 1100 техника апат аймағындағы бүлінген орындарды қалпына келтіру жұмыстарын жүргізуде. Олар ең алдымен коммуникация мен бұзылған жолдарды жөндеуге кіріскен. Ал Сиянь қаласының көшелеріндегі лай су әлі де болса толық тазаланбаған.